Сәлеметсіздер ме? 11 сынып оқушылары каналға қош келдіңіздер. Каналға тіркеліп, видеоны соңына дейін көріңіздер. Алдыңғы бөлімдерде мен сіздерге билеттердің бірден бастап 49 сұраққа дейін жауаптарын айтқан болатын. Бүгін енді 50-ден 70-ке дейін жауаптарын айтатын боламын. 50-ші сұраққа тоқталайық. 18-20 ғасырдың басында Қазақстанның ғылыми зерттеу процесін сипаттаңыз. Яғни көптеген ресейлік зерттеушілер өздерінің іргелі еңбектерін 17-18 ғасырда қазақ фольклоры генеалогиясы мен этнографиясы сондай-ақ жекелеген мұрағат материалдар негізінде жасады. Қазақстанның тарихын, географиясын, этнографиясы мен мәдениетін зерттеу ресейлік ғалымдар мен офицерлердің еңбегі зор. Көптеген ғылыми еңбектерді 19-20 ғасырдың басынан бастап саяси себептер бойынша Қазақстан аумағына жер аударылған ресей зиялыларының өкілдері де қалдырды. 18-ші ғасырда ресей жасаған Қазақстан кешенін зерттеудің алғашқы әрекеттері Ломоносовтың есімімен байланысты болды. Ол өлкеге ғылыми экспедициялар ұйымдастырудың және де оның географиялық карталарын жасаудың бастамасы болды. Зерттеуші географ Қазақстан аумағы бойынша дербес экспедиция ұйымдастырды. Оның еңбектерінде өмір мәдениет, салт-дәстүр сондай-ақ жергілікті халықтың экономикалық өмірдің ерекшеліктері туралы өте құнды мәліметтер бар. Орыс офицері Соколон жергілікті халықты орыс сауаттылығына және де өлкенің байырғы тұрғындарының орыс тілін үйретуіне қалыптастыруға себеп болған орыс-қазақ сөздігінің қарастырды. Қазақстан туралы құнды еңбектерді басқа ресейлік зерттеушілер қалдырған Миллер, Татищев және тағы да басқа. 19-шы ғасырдың 20-шы ғасырдың басында Қазақстан туралы өз жұмыстарын ағылшын, неміс және француз зерттеушілері мен саяхатшылары қалдырды. Арғы 52-ші сұрақ. Қазақстан тәуелсіздігінің алғашқы жылдарында нарықтық экономикаға көшудің негізгі міндеттерін түсіндіріңіздер. Яғни бірінші кезең бізде 1991-94 жылдары жоспарлы социалистік экономиканың бұзылу дәуірімен және де нарықтық экономикаға көшудің басталуымен байланысты. Бұл кезде республика экономикасы тоқыраудан бастан өткізеді. Соған қарамаса республикадағы әлеуметтік экономикалық жағдайдың барлық күрделілігі мен қайшылықтары кезінде 1992 жылдан бастап мемлекеттік меншікті мемлекет иелігін алу және жекешелендіру жөніндегі реформа басталды. Яғни екі секторлы экономиканы қалыптастырудың бастамасын қалады. Бұған 90-шы жылдардың жекелеген жергілікті өкілдері органдарының хат-хабарларын алынған мұрағаттық материал дәлел болады. Қазақстанда жекешелендірудің бұл екінші кезеңінде 1993-95 жылға дейін бастау болды. Қазақстан Республикасында мемлекет иелігіне алу мен жекешелендірудің ұлттық бағдарламасының қабылдануы болды. Бұл жекешелендіру тарихындағы негізгі төрт бағыт бойынша жүзеге асырылған ең ауқымды және күрделі кезең болды. Үшінші кезеңі 1996-98 жылға дейін электр энергетикасы мен мұнай-газ саласында, сондай-ақ әлеуметтік салада, денсаулық сақтауда, білім берудегі ғылыми мәдениетте жекешелендіру басталған секторлық бағдарламаларға көшу кезеңі болды. Дәл осы кезеңде ірі өнеркәсіптік кәсіпорындарды сатып алуға қабілетті отандық инвесторлар қалыптаса бастады. Жекешелендірудің төртінші кезеңі бұл 1999 жылдан бастап қазіргі уақытқа дейінгі жалғасуда. Қабылданған шаралардың нәтижесінде 1994 жылдың аяғынан бастап экономикада бетбұрыстың алғашқы белгілері байқалды. Мысалға, инфляция дейін төмендеді. Бұл ретте 1993 жылы ұлттық валюта теңгенің енгізілуі экономиканың жандануына көп жағдайда ықпал етті. Бұл елге дербес ақша кредит саясатын жүргізуге мүмкіндік берді. 53-ші сұрақ. Қазақстанның білім мен ғылым саласында 1917 жылдан бастап енгізілген өзгерістерді түсіндіріңіздер. 20-30 жылдарда білім беру жүйесінің маңызды компоненттерінің бірі ересек тұрғындар арасындағы сауатсыздықты жою болды. 1991 жылы қазақ тіліндегі алғашқы оқулықтар жарық көрді. Оларды жазуға қазақ зиялыларының белгілі өкілдері тартылды. Қазақ тіліндегі орта мектепке арналған алгебраның алғашқы оқулығын құрастырушы Сәтбаев, география оқулығының авторы Бөкейханов болды. 1924 жылы Ахмет Байтұрсыновтың қазақ тілінің фонеткасына араб графикасын бейімделді. 1929 жылы қазақ жазуы араб графикасының латын графикасына көшірілді. 1928 жылы Қазақстанда алғашқы педагогикалық институт ашылды. Ал 1929 жылы Алматыдағы ветеринарлық педагогикалық институт ашылды. 1926 жылдың
Жилге Тарас қаласында орында кеңестік археология Орта Азия республикаларында көптеген археологиялық экспедициялардың қатысушы массон қазба жұмыстар жүргізді. 1932 жылы Қазақстанда КСРО ғылым академиясының базасы құрылды. 54-ші сұрақ. Ұлы дала жерге мәдениет ошақтарын және олардың бір-бірімен өзара байланысын сипаттаңыз. Ұлы дала ошақтары алтын адам, ұлы жібек жолы, аң стилі, ежелгі металлургия, жалпы түрік әлемінің бесігі. Жалпы Орталық Азиядағы түркілер үстемдігі құрған кезде ұлы жібек жолы гүлдену шегіне жетіп, халықаралық ауқымда экономикалық өркендеу және мәдениеттің өрлеуіне ықпал етті. Орасан зор кеңестік игере білген түркілер ұланғайыр далада көшпелі және отырықшы өркениеттің өзіндік өрнегін қалыптастырып, өнер ғылым мен әлемдік сауданың орталығына айналған Орта ғасырлы қалалардың гүлденуіне жол ашты. Мысалға, орта ғасырлардағы Отырар қаласы адамзатқа әлемдік өркениеттің ұлы ойшылдарының бірін берді. Мысалға, түркі халықтарының ұлы рухани көшбасшыларының бірі Түркістанда Әбу Нәсір әл-Фараби, Қожа Ахмет Яссауи. 55-ші сұрақ. Қазақстан тәуелсіздігінің алғашқы жылдарында көші-қон саясатының ерекшеліктерін түсіндіріңіздер. Көші-қон халық санасының ұлттық құрамының өзгеруіне, оның облыстар бойынша бөлінуіне әсер ететін маңызды факторлардың бірі болып табылады. Сонымен қатар, көші-қон ауыл және қала халқының арақатынасын өзгертуде, әлеуметтік-экономикалық проблемалар мен елдің қауіпсіздігін мәселелерін шешудегі үлкен рөл атқарады. Кеңестік кезеңнің соңғы жылдарында Қазақстанда байрағы қазақ халқының пайызы төмен болды. Сондықтан Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейінгі елдегі әлеуметтік-экономикалық және саяси ахуалдың ерекшеліктеріне сәйкес белсенді көші-қон саясатын жүргізе бастады. 1992 жылғы маусымда көші-қон процесін заңнамалық ретке келтірудің құқықтық негіздерін қамтитын көшіп келу туралы заң қабылданды. Қазақстан Республикасының конституциясына сәйкес ел аумағында заңды түрде жүрген әрбір адам еркін жүріп тұруға, сондай-ақ тұрғылықты мекенді өз қалауынша таңдап алуға құқығы бар. Әркімнің республикадан тыс шетелге кетуіне, сондай Қазақстанға қайтып оралуына құқығы да бар. Келесі 56-шы сұрақ. Ұлы жібек жолының Қазақстандағы қалалардың пайда болуы мен дамуында рөлін атаңыздар. Ең үлкен керуен бұл біздің заманымыздан дейінгі 2-ші ғасырда Қытайдан Жерорта теңізіне қарай сауда жолдары салынған кезде жұмыс істеп бастады. Ұлы жібек жолының бір бөлігі оңтүстік Қазақстан мен Жетісу аумағы арқылы өткен. Ұлы жібек жолы Жетісудан шығыс қарай, ал оңтүстік Қазақстаннан батыс қарай бет алды. Сондықтан Қазақстан шығыс және батыс мәдениеттерінің өзара ықпалы мен өзара байыту жолындағы байланыстырушы буын болды. Ұлы жібек жолы мен Қазақстан халықтар елдер арасындағы сауданы жолға қоюды, мәдениеттердің жақындасуында Қазақстандағы қалаларды дамытуда оның аумағы арқылы үлкен жібек жолы маңызды рөл атқарды. Қазақстан аумағы арқылы өткен ұлы жібек жолы Тараз, Суяб, Испичак, Отырар, Түркістан, Сауран сияқты бірқатар шағын және ірі қалалардың пайда болуына және дамуына ықпал етті. 57-ші сұрақ бізде. Картаны пайдалана отырып, Қазақстан аумағында ұлы жібек жолының негізгі бағыттарын анықтаңыздар. Ұлы жібек жолының бағыттары, яғни Арал теңізі бойымен, одан кейін Сырдария, Шу өзенінің жағалауларымен Жетісу арқылы Шұңғыр қақпасына дейінгі бағыт алды. Жалпы дегенде жібек жолы Сирия, Иран, Орта Азия, оңтүстік Қазақстан, Талас алқабы, Шу алқабы, Ыстықкөл, Қазаншұқыр, Шығыс Түркістанға өтті. Нақтырақ болса, Қазақстан аумағы арқылы елдің оңтүстігі арқылы сауда керуендері Қытай шекарасынан Сайрам, Ясы, Отырар, Тараз қалалары арқылы әрі қарай Орталық Азия, Персия, Кавказ және де сол жерден Еуропаға өтеді. Яғни сіздер осы картаны пайдалана отырып бағыттарын, яғни негізгі бағыттар анықтайсыздар. 58-ші сұрақ. 1980-ші жылдарда Қазақстанның табысты дамыған ғылыми салалары сипаттаңыздар. Яғни Қазақстанда геологиялық, химиялық, географиялық, медициналық, ауыл шаруашылық ғылымдар табысты дамыды. Мысалға, 1906-шы жылы геологиялық ғылымдар институты Орталық Қазақстанның бірегей болжамдық металлогендік картасын жасауға қол жеткізді. Қазақстандық ғалымдар батыс Қазақстан аумағында ірі мұнай және газ кен орындарын зерттеуге және игеруге қатысты. Қазақстан ғылымдарының арқасында Ертіс Қарағанды су арнасы салынып, агроном ғалымдар бидайдың жаңа сорттары және тағы да басқасын өсірді. Бұған да ғылымдар саласында айтарлықтай жетістіктерге қол жеткізді. 1945 жылдың
КАЗ-КСР министрлік кеңесінің қаулысымен КАЗ-КСР-да тарих, археология және этнография институты құрылды. Кейіннен оған Шухан Уәлихановтың есімі берілді. Мұнда Нүсіпбекова, Марғұлан Арғынбаев, Ермахан Бекмаханов, Сүлеймен жады тағы басқа белгілі ғалымдар жұмыс істеді. 1957-59 жылдары Қазақ КСР тарихы екі томдық кітап жариялады. Кейінірек ғылыми мекеме ұжымы Шухан Уәлиханов пен Ыбырай Алтынсарин шығармалар жинтығын 5 томдық Қазақ КСР-нің көне заманынан бүгінгі күнге дейінгі тарихы атты іргелі еңбегін жариялады. 1958 жылы философия және құқық институты, 1961 жылы әдебиет және өнер институты, тіл білімі институты құрылып, кейіннен оған Ахмет Байтұрсыновтың есімі берілді. 20-шы ғасырдың 70-ші жылдарындағы соңында Қазақ КСР құрылымының елу ғылыми зерттеу мекемелері жұмыс істеді. 1985 жылы қарай Қазақ КСР-нің 40 мыңнан астам ғылыми қызметкерлері болды. 50-ші сұрақ. Жастарға арналған болашақ халықаралық бағдарламасы мүмкіндіктерін сипаттаңыз. Болашақ Қазақстан Республикасының президентінің білім беру санатын жетілдіру мақсатында құрылған халықаралық стипендиялық бағдарлама. 1993 жылдың 5-ші қарашасында Қазақстан Республикасының президенті Назарбаевтың қаулысымен болашақ халықаралық стипендия тағайындады. Бұл бастама дарынды жастарға келешекте өздерінің жинақтаған тәжірибелерін мемлекет игілігіне пайдалану үшін шетелде сапалы білім алуға жетекші компаниялар мен университеттерге мүмкіндік берді. Сөйтіп болашақ бағдарламасы жоғары білікті мамандар элитасын қалыптастыруға ықпал етті. Оның түлектері қоғамның дамуына оң әсер етеді, яғни азаматтық бейбітшіл кәсіпкерлік қоғамды құра отырып, елдің технологиялық дамуына ықпал етеді. 60-шы сұрақ. Тәуелсіздік жылдары білім беру мен мәдениет саласындағы жүргізген реформалар туралы айтып беріңіздер. Отандық мектепке дейінгі Балбөбек Қайнар алғашқы қадам, Зергек бала, біз мектепке барамыз және тағы да басқа бағдарлама жүзеге асырылды. Олардың басты мақсаты ол бала кезінен бастап бала тұлғасын қалыптастыру, тәрбиелеу мен білім беру мазмұнын қарау. Сосын 1800-ден астам мектеп салынды. Жаңартылған білім беру мазмұны бар 20 Назарбаев зияткерлік мектебі құрылды. Олардың тәжірибесі кезең-кезеңмен бүкіл білім беру жүйесіне таратылды. 1999 жылдан бастап Қазақстанның жоғары оқу орындары мемлекеттік білім беру тапсырысы негізінде жоғары оқу орындарына студенттер контингентін қалыптастырудың жаңа моделіне көшті. Мәдениетке келетін болсақ, музыкалық өнерді одан әрі дамытудың және орындаушылардың шығармашылық өсуін ынталандыру мақсатында халықаралық фестивальдер мен конкурстар өтті. Мәдениетті қолдаудың мемлекеттік бағдарламасы әзірленді. Қазақстан 49 жақын және алыс шетелдермен мәдениет саласында ынтымақтастық туралы келісімге қол қойды. Бай болғың келсе, кәсіпті үйрен, уақыт өте келе байлық таусылады, ал білім таусылмайды деген. Сіз бұл тұжырыммен келісесіз бе, өз жауабыңды кем деген екі дәйекпен дәлел келтіріңіз. Яғни, әрине келсем, мен өз пікірім бойынша, білім ол адамның бойындағы таусылмайтын қазына деуге болады. Яғни, сен білім арқылы өмір бойы өзіңді қамтамасыз ете аласың, өз біліміңмен жаңа өз кәсібіңді дамытып, яғни табысқа жете аласың деп айтқым келеді. 62-ші Қазақстандық заңнамалық актілер негізінде Қазақстан Республикасының көші-қон саясатының негізгі бағыттары мен басымдықтарын анықтаңыздар. Өз жауабыңызды дәйектемеге келтіріңіз. Яғни Қазақстан Республикасының көші-қон құқықтық саясатының негізгі бағыттары мен принциптері репертация, Қазақстанның индустриялық инновациялық даму және ішкі-қон ағынын реттеу, көшіп қонушылардың құқықтарын сақтау және қорғау, кемшіліктің кез келген нысандарына жол бермеу, көшіп қонушыларды да, ел азаматтарын да, құқықтары да, қанды мүдделерін қамтамасыз ету, ұлттық заңнама ережелері мен халықаралық міндеттерді орындау. Осылайша 1992 жылы маусымда көші-қон процесін заңнамалық реттеудің құқықтық негіздерін қамтитын иммиграция туралы заң қабылданды. Қазақстан Республикасының конституциясына сәйкес ел аумағында заңды түрде жүрген әрбір адамның еркін жүріп тұру құқығы бар. Ал 97 жылдан 90-да халықтың көші-қоны туралы заң қабылданды. Оның пайда болуы осы уақытқа дейінгі Қазақстанның орыс тілі халықтық кетуінің айтарлықтай артуымен байланысты болды. 63-ші сұрақ. Қазақстан Халық Ассамблеясының рөлі ұлттық бірлік пен Қазақстанның бірегейлік нығайтуда бағытталған. Сіз бұл тұжырыммен қаншалықты келісесіз? Толығымен келісемін. Ассамблея құрылған сәттен бастап Қазақстан аумағында бірде бір қарулы қақтығыс болған жоқ. Бейбіт диалог, толеранттық жөніндегі этносаралық саясат бүкіл әлемге жоғары бағаланды.
Қазақстан бүгінде азаматтардың этникалық, әлеуметтік, конфессиялық топтарға бөлмейтін, өз мемлекетінің тек алға өсу жетелейтін біртұтас халық. Соңғы жылдарда ел тұрақты жағдайда бұзатын күштер жоқ. Ел ішіндегі әрбір ұлт ана тілінде сөйлей алады, дәстүрлер мен рухани бағдарламалар сақталады. Ассамблея жұмыс істеген барлық уақыт ішінде ұлтаралық қатынастарды реттеу жөніндегі мүшел мәнінде беделді қоғамдық институтқа айналды. Қоғамдық бірлестік туралы, мәдени туралы, Қазақстан Республикасының тіл туралы және тағы басқа бірқатар заң жобалары дайындауға белсенділік қатысты. Арары 66. 6-13 ғасырдың басында қазақтардың этногенезіне қатысқан негізгі тайпалар мен тайпа одақтарын атаңыздар. Қазақ халқының құрамында кірген Қазақстанның ежелгі халқы оңтүстік Қазақстанның қаңлы тайпалар болып табылады. Содан кейін олар біртіндеп солтүстік батыс Қазақстанның сарма тайпаларымен араласып кетті. Олардың барлығы қазақ халқының негізін құрған алғашқы этносаяси қоғамдастық болды. Осылайша қазақ этносының дамуында екінші кезеңде Қазақстан аумағында түркі тайпалардың орналасуы және де олардың жергілікті этностармен толық ассимиляциясын есептеу керек. Түргештер қарлық, дулат, шигела, ягма, болаттар, таласа тайпалар болып, ежелгі Қазақстан аумағында халықтың этникалық құрамын ұлғайды. Ең басты ұлы тайпалар сақтар, үстіндер, ғұндар ежелден бері бір-біріне өздерінің дәстүрлері мен өмір салты ұстанымдарын әлеуметтік экономикалық даму жағын болған. Қазақ халқының негізін қосудың үшінші кезеңі ретінде бұл орта ғасырда тағы 10-13 ғасырда күлденің кезеңіне келетін халық санының ұлғаюына есептеу қажет. Бұл уақытта Моңғол хандығының күшеюіне байланысты біздің аумағымыздың шығысында найман, керей, мерке жайлай тайпалар орналасқан. Наймандар мен жалайлар көшіп Жетісуға жетті. Жалайлар үлкен жүзде, орта жүзде наймандар мен керейттер үстем тап болды. Қазіргі уақытта жастар республикаға сұранысқа ие мамандықтар бойынша дайындау керек деп ойды қалай түсіндіресіз? Қазіргі таңда сұранысқа 21-ші ғасырдың таңындағы сұранысқа ие мамандықтарды даярлау керек себебі жылдан жылға заман дамыватыр, технология дамыватыр, сол дамығанымен қатар мамандықтардың жаңа түрлерде қалыптасып жатыр. 68-ші сұрақ бізде 20-ші ғасырдың Қазақстан Республикасының экономикасының даму кезеңінде шолу жасап негізгі факторды талдайсыздар. 69 патриотизм туған жерге мәдениет пен дәстүрге деген ерекше көзқарас. Сіз бұл тұжырыммен келісесіз бе дейді. 70-ші мәңгілік елдің өздігіне қарапайым түсіністі және біздің әрқайсымыз үшін ең қымбатты ақиқаттар отбасымыздың амандығы қонақүйлі 38-ші тұрақтылық қауіпсіздік ертеңгі күнге деген сенім ұғымдары орныққан. Мәңгілік ел патриоттық акт тұжырымымен келісесіз бе? Яғни мәңгілік елді қалыптастырып қалу үшін біз өзіміздің салт дәстүрімізді, әдет ғұрыптарымызды дәріптеп, сақтап қалу керекпіз. Сонда ғана біз мәңгілік ел идеясын ұстанып, мәңгілік еліміз мәңгілік тұғырлы болады. Оқушылар сіздерге пайдалы болса, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар, видеоны достарыңызбен бөлісіңіздер. Енді келесі соңғы видеомызда 71-ден 90-ға дейін жауаптарын айтамын. Сонымен бізден емтихан жауаптары осымен аяқталады. Сау болыңыздар.